Қайырлы күн, сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтан сенің меңгеретін оқу мақсатың тыңдаған материал бойынша сұрақтарға жауап беруге дағдыланасың, тыңдаған мәтінді тірек сөздер арқылы мазмұндайсың, жаңа сөздерді дұрыс жазу және айтуға дағдыланасың. Сабақтың жаңа сөздері: қию, резать, қылқалам, кисть, кисточка, ілу, вешать, өрнек, узор, орнамент, бояу, краска. Енді осы жаңа сөздердің мағынасын суреттер арқылы түсініп алайық. Мен қылқалам бояумен сурет салдым. Мен қағаз қидым. Қағаздан әдемі өрнек жасадым. Жасаған өрнекті жарға ілдім. Келтірілген мысалдар мен сурет арқылы жаңа сөздердің мағынасын түсінді деген ойдамын. Енді балалар, мына суретке назар аударып, осы сурет желісі бойынша мәтінді талдайық. Мәтін бойынша суреттердің ретін табу керек. Бүгін демалыс. Саша екеуміз қағазға түрлі өрнектердің суретін салдық. Мен қағазды қидым. Саша оны бояды. Өрнектерді желіммен жапсырды. Оны үйге іліп қоямыз. Біз қағаздан әртүрлі ойыншықтар жасадық. Саша түлкі жасады. Мен оны боядым. Жақсы балалар, мәтінді түсініп оқыды деген ойдамын. Енді мәтін бойынша суреттердің ретін тауып, сандармен белгілейік. Көрсетілген дұрыс нұсқамен өз жауаптарыңызды тексеруді ұмытпаңыздар. Оқушылар, оқулықтарыңыздағы қи, бүкте, жапсыр сөздерінің тәуелденуін талдайық. Бірге оқиық. Жекеше бірінші жақ: мен қидым, мен бүктедім. Жекеше екінші жақ: сен қидың, сен бүктедің. Жекеше сыпайы түрде: сіз қидыңыз, сіз бүктедіңіз. Жекеше үшінші жақ: ол қиды, ол бүктеді. Көпше бірінші жақ: біз қидық, біз бүктедік. Көпше екінші жақ: сендер қидыңдар, сендер бүктедіңдер. Көпше сыпайы түрде: сіздер қидыңыздар, сіздер бүктедіңіздер. Көпше үшінші жақ: олар қиды, олар бүктеді. Жапсыр сөзі: жекеше бірінші жақ: мен жапсырдым. Жекеше екінші жақ: сен жапсырдың. Жекеше сыпайы түрде: сіз жапсырдыңыз. Жекеше үшінші жақ: ол жапсырды. Көпше бірінші жақ: біз жапсырдық. Көпше екінші жақ: сендер жапсырдыңдар. Көпше сыпайы түрде: сіздер жапсырдыңыздар. Көпше үшінші жақ: олар жапсырды. Енді балалар, дәптерімізді ашып, бүгінгі күннің жадын жазайық. 21-ші беттегі 5-ші тапсырманы орындайық. Сөздерді пайдаланып, мәтін құраймыз. Мәтін құрауға берілген сөздер: ойыншық, қағаз, қию, қылқалам, бояу, шебер, дос, қолөнер үйірмесі, ілу, өрнек. Ал оқушылар, ойланып орындайық. Мұқият болыңыздар. Жақсы балалар, сіздер түсініп орындады деген ойдамын. Жауаптарыңызды слайдта көрсетілген дұрыс нұсқамен тексеруді ұсынамын. Менің досым шебер. Ол қолөнер үйірмесіне қатысады. Қылқалам мен бояу арқылы түрлі суреттер салады. Қағаздан қиып ойыншықтар жасайды. Жасаған ойыншықтары мен салған суреттерін жарға іліп қояды. Енді балалар, оқылым айдары бойынша 6-шы тапсырманы талдайық. Көп нүктенің орнына тиісті қосымшаларды қою қажет. Тиісті қосымшалар кестеде берілген. Олар Д, М, Ң. Ойланайық. Жақсы. Енді қойған қосымшаларымызды дұрыс нұсқамен тексеріп алайық. Мен қағазды қидым. Сен ойыншық жасадың. Ол түлкіні бояды. Әлібек желіммен жапсырды. Олар қолөнер үйірмесіне қатысады. Оқушылар, бүгінгі сабаққа белсене қатысып, тапсырмаларды жақсы орындай алдыңыздар. Үйге 20-ші беттегі 3-ші тапсырма:
Сурет бойынша кім не істеді сұрағына жауап болатын сөйлемдер құрап жазасыздар. Үлгі ретінде мына кестені басшылыққа алуға болады. Бірінші сурет бойынша тірек сөздер: қағаз, қайшы, гүл, қию. Екінші сурет бойынша тірек сөздер: түлкі, бояу, қию. Үшінші сурет бойынша тірек сөздер: ою, өрнек, қию, бояу. Келесі тапсырма 21-ші беттегі 4-ші тапсырма. Талданған мәтінге сүйеніп, диалогты толықтырып айтасыздар. Ауызша орындаймыз. Орындаған тапсырмаларыңызды пән мұғалімдеріне жібере қойыңыздар. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.